Сәлеметсіздер ме оқушылар? 8-ші сыныпқа арналған сабақ. Сабақ тақырыбы: футбол ойынның элементтерін үйрену. Сабақтың мақсаттары: қозғалыс белсенділігіне байланысты қиындықтарға төтеп беру және қауіпке жауап қайтару, қарапайым дағдыларын дамыту, оқушылардың дене қасиеттерін дамыту, қозғалыс ойындарда футбол элементтерін жетілдіру, допты дұрыс алып жүру, кедергілер арқылы алып жүру, арнайы спорттық техникаларды орындау кезіндегі дағдылар мен реттілікті дамытуға септігін тигізу. Күтілетін нәтиже: қауіпсіздік ережелері мен допты беру және қабылдау техникасының нұсқаларын және футбол ойыны туралы біледі. Үй жағдайында практикалық тұрғыда орындай алады. Жалпы қауіпсіздік ережелері: жаттығуды спорт киімдерімен орындау, жаттығу кезінде ойын ережесін қатаң сақтау, оқушылар міндетті түрде қозғалмалы сергіту жаттығуларына орындау керек. Суреттегі жалпы дамыту жаттығулар легін үй жағдайында орындаймыз. Футбол ойынның ережелері: футбол бұл 11 адамнан тұратын екі команда ойнайтын командалық ойын. Ойынның басты мақсаты қарсыластың қақпасына көп гол соғу және өз қақпасына допты кіргізбеу. Есебінде ең көп доп соққан команда жеңіске жетеді. Футбол ойыны жарыс деп аталады және әр тайм 45 минуттан жалпы 90 минут ойналады. Егер осы уақыт ішінде командалар есебі тең болып қалатын болса, онда 15 минуттан тұратын екі тайм түрінде қосымша уақыт тағайындалады. Егер осыдан кейін жеңімпаз айқындалмаса, онда пенальти сериясы тағайындалады. Пенальти бұл қақпашы ғана қорғайтын қарсыластың қақпасы бойынша 11 метр қашықтықтан айып добын орындау. Сабақ барысы: алаңда қозғалу техникасы, ойыншының тұру қалпы, қозғалу тәсілдері, бір бүйірмен аяқты тіркестіре қозғалу, алға және арқамен жүгіру, жылдамдықты және бағытты өзгертіп жүгіру, допты аяқпен соғу, қозғалыссыз тұрған және сырғып келе жатқан допты аяқтың ішкі жағымен және үстердің ортаңғы бөлігімен соғу. Тап осы жаттығуды үстердің ортаңғы бөлігімен соғу. Допты тоқтату: допты аяқтың ішік жағымен және өкшемен тоқтату. Ұшып келе жатқан допты жерге түсіру. Доппен қозғалу: тура бағытпен бағытты және жылдамдықты өзгертіп доппен қозғалу. Орташа қарқында тура бағытта және доға бойынша доппен қозғалу. Қақпашының ойыны: допты қолмен қабылдау, допты қолмен беру. Допты беру: оң және сол аяқтың ішкі жағымен пас беру. 2-3 адамнан жүгіріп келіп қарсы тұрған ойыншыға пас беру. Допты қабылдау және тоқтату. Бір орында тұрып пас беру. Тігіден көлденнен диагональмен төмен биік бір орыннан пас беру. Қозғалыс кезінде пас беру. Осы сабақтың тақырыбын қамтитын төмендегі бейнероликке назар саламыз.
Үй тапсырмасы. Осы жаттығумен танысып, үй жағдайында мүмкіндік болса, жаттығу үлгілерін орындаған жөн. Алда ойлы әрекеттері финттер, ол техникалық тәсілдердің мақсаты доп өзінде сақтап қалу. Қарсыласты алдау және оның қарауынан босап шығу. Финттер кеудемен де аяқпен де орындалады. Олар бір-бірімен тығыз байланысқан екі бөліктен тұрады. Біріншісі алдау іс-қимылы, екіншісі шынайы қимыл. Финттерді игеру үшін допсыз орындалатын жаттығулар үлгісі. Ақырын жүгіріп келе жатып, оңға солға немесе тігінен жұлқи жүгіру. Жылдам жүгіріп келе жатып, кенеттен тоқтап, қайтадан оңға солға жұлқи жүгіру. Бағандарды айнала жыланша жүгіру. Алға жұлқа жүгіру, содан соң бір қапталға ұмтылу және қайта жұлқа жүгіру. Осымен сабағымыз аяқталды. Зейін қойып қарағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.